Дәурен, студиямызға қош келдіңіз дей отыра. Енді сізге мынандай бірінші сұрағымызды жолдағым келеді. Жалпы келесі жылы 2019-ды жастар жылы деп жариялады. Осы ретте бұл хабарды жастар қуанышпен қабыл алды деген ойдамыз. Қандай жоспарларыңыз бар, қандай шаралар өткізу жоспарланған? Өткендегі 22-ші жанды жастар кеңесінің, елбасы жанындағы жастар кеңесінің 22-ші отырысы өткен болатын. Өте үлкен ауқымды жиын болды. Бүкіл аймақтағы жастар басқармаларының басшылары жиналған болатын. Олар енді жастар кеңесінің мүшесі емес, бірақ та мына жастардың мәселесі талқылағандықтан кейін барып, оған барлығы жиналды. Сонда бір ауқымды жиын болды. Сол жерде Дархан Аманұлы Каретаев мырза, қоғамдық даму министрі, мына жастарға қатысты, осыған дейін атқарылған шаруаларға қатысты нақты ақпарат берді, түсінік берді, сараптама берді, және де алдағы жастар жылына қатысты атқарылатын шаруалар, негізгі жасалатын жұмыстарға қатысты тыңғылықты ақпарат берген болатын. Соның ішінде ең бірінші бұл жастар үшін әрқашан өзекті бұл білім мәселесі, екінші бұл жандай жұмыспен қамту мәселесі, үшінші бұл тұрғын үй мәселесі, төртінші бұл жандай жастардың қаржы сауаттылығы мәселесі, бесінші бұл мынау құқықтық мәдениет, одан кейін барып мынау талантты жастарды қолдау, одан кейін барып жастар ұйымдарына қолдау көрсету, одан кейін инфрақұрылым, және де одан кейін ақпаратты қолдау мәселесі. Енді жалпы бұл қолдаулар қазірде көрсетіліп келеді ғой, бірақ енді ол бір жылдық болмау керек, белгілі бір уақытты қамтымау керек, ол белгілі бір кезеңде атқарылатын жұмыс, иә? Әрине, бұл жылда бар нәрсе, бірақ та дегенмен Дархан Аманұлы мынау жастар жылына қатысты жастарға бағытталған мынау мемлекеттік қолдаудың негізгі тұстарын көрсетіп берді. Яғни осы бағыттар бойынша ауқымды шаруалар атқарылу керек, және де жастар осы бағыттар бойынша жанды игілікті сезіну керек және көру керек. Яғни бұл жерде мемлекеттік мақсаты мен міндеті ең бірінші жүйені қалыптастыру. Сол жүйеге сәйкес жанды жастар өзіне тиісті дүниені сәйкесінше ала береді. Бұның ішінде ең бірінші бұл әрқашан жастар үшін өзекті бұл білім мәселесі, одан кейін жандай қызмет мәселесі. Бұл екеуі тек қана Қазақстан жастары емес, әлем жастарының барлығына ортақ негізгі мәселелер ғой. Және осы дүние Қазақстанда бұл жерде жандай әлемнен тыс емес, біздің жастар үшін де бұл өзекті әрқашан. Сондықтан осы мәселелерді шешу, соның ішінде жаңа бұған дейін де айтып кеттім, бұл құқықтық мәдениет, бұл жа талантты жастарды қолдау, бұл инфрақұрылым, бұл жастарды ақпаратты қолдау, бұның барлығы Құдай қаласа 2019 жылы болады. Енді қандай іс-шаралар жоспарланған, иә, осы ретте тоқталып өтуге бола ма? Енді аймақтармен де жұмыс жүріп жатқан шығар. Енді әлі менің білуімше нақты іс-шаралар жағдай несі бекітілген жоқ, тізімі кестесі бекітілген жоқ. Бірақ та дәл бүгін Астананың төрінде тәуелсіздік сарайында азаматтық форум өтуде. Бүгін ертең болады. Сондықтан бұл жерде де жастар мәселесі тиісті секцияларда талқылануда. Сондықтан енді бұл бұдан кейін де отырыстар болады. Бұл отырыстардың барлығының мақсаты, жа өзіңіз айтқан, жаңа 2019 жылы жастар жылына қатысты атқарылатын шараларды біріншіден талқылау, одан кейін барып анықтау. Жаңа сізді таныстырған уақытта Қазақстан Республикасы президенті жанындағы жастар кеңесінің мүшесі дедік қой. Жастар кеңесінің отырысы өткенін білеміз, жақында қандай мәселелер сол отырыста талқыланды? Жаңа да айтып кеттім, біріншіден қоғамдық даму министрі Дархан Аманұлы Қалетаев мырза біріншіден жандай осыған дейін атқарылған шаруаларға қатысты сараптама берді, және алдағы жылға жандай жоспарды айқындаған болатын. Бұл бірдеңіз, содан кейін барып ол жерде негізінен мынау жастардың арасындағы қылмыс мәселесі, одан кейін барып мынау жастардың арасындағы суицид мәселесі жеке-жеке талқыланған болатын. Сол отырысқа жаңағыдай денсаулық сақтау министрі қатысты. Сондықтан жаңағыдай Қалмұхаммед Қасымов мырза болды, министр мырза. Сондықтан бұл кісілерде тиісті өздеріне қатысты мәселелерді айтты. Сондықтан осы негізінен төрт мәселе қаралған болатын. Соның төңірегінде жастар ой қосты, келелі мәселелер талқыланды. Қазір елімізде қанша
жас бар, иә? Енді қателеспесем 4 миллионға жетер жетпес 3 миллион 961 деген мың болу керек. Бұл 14 пен 29 жас арасындағы Қазақстан Республикасының азаматтары. 14 пен 29 деп отырмыз ғой, енді келесі сұрақ осыдан туындап тұр, иә? 29 жасты ұлғайту көзделген бе болашақта? Бұл енді қазір, мәселен, бұл жастың өзі шартты нәрсе ғой. Yeah. Неге біз 14 пен 29 деп бөлеміз? Яғни 29 жасқа дейін жастар белгілі бір мемлекеттік жеңілдіктерге, игілікке қол жеткізе алады. Сәйкесінше қазір осы тұрғыдан келген кезде қазірдің өзінде жандай жастарды, әсіресе отбасы құрып үлгерген жастардың жаңағы игілікке қол жеткізу мүмкіндіктерін 35 жасқа дейін созған жағдайлар бар. Яғни тұрғын үй бағдарламалары болсын, тағы басқа дүниелерде олар жанды 35 жасқа дейін өздерін жандай жас ретінде белгілі бір мемлекеттік игілікке қол жеткізе алады. Сондықтан осы тұрғыдан келген кезде қазірдің өзінде бұл біріншіден бар. Және енді алдағы уақытта бәлкім бұл мәселе қаралатын шығар. Осыдан бірнеше жыл бұрын, қателеспесем, 29-ды неге 30 деп нақтыламаймыз деген де ұсыныстар көп айтылған болатын. Бірақ енді 29 бен 30-дың арасында дәл қатты айырмашылық жоқ шығар. Бірақ та менің өзімнің жеке пікірім, жастар деп 35-ке дейін де созуға болады. Түсінікті. Енді алдымен студиямызға келіп, ойыңызбен бөліскеніңізге алғысымызды білдіреміз. Келесі жыл енді жауапты жылдардың бірі болғалы тұр. Жұмыс шаш етектен деп айтуға болады. Әлі де осы 2019 жылы бұл студияда талай сұхбаттасамыз деген ойымды айтып, қоштасуға тура келеді. Рахмет сізге. Бұйыртса, көп рахмет. Құрметті көрермен, естеріңізге салайық, жастар үні жастар қоғамдық бірлестігінің төрағасы Дәурен Бабамұратов студиямызға келіп, шымды ойымен бөлісті.